Алматы облысында алғаш рет үйден оқытылатын балалардың аудандық форумы өтті. Мен сізді үлгі тұтамын атты шара Жібек жолы ауылындағы Ахмет Байтұрсынов мектебі базасында ұйымдастырылған. Онда мектеп табалдырған аттайтын оқушылардың басын қосып қызығушылықтарына қарай түрлі бағытта ойындар өткізілді. Ерекше білім беруді, ерекше күтімдегі балаларға форумды да ерекше етіп дайындапты. Ең қызығы әр оқушы ата-анасы мен емес, мектеп директорларымен келген басаяғы 50 бала. Бұл өздігімен жүріп тұруға қауқарлылары. Оларға Ахмет Байтұрсынов мектеп оқушылары арнайы концерттік бағдарлама ұсынып, көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Сонымен қатар аталмыш оқу ордасының түлектері парачемпиондар Жаслан Бейсенбаев пен Айнур Исламова өз өмір жолдарын айтып беріп, өмірге деген құштарлық пен әркімнің өзіне деген сенімінің жоғарғы болуына жігерлендірді. Осы мектептің түлегімін Ахмет Байтұрсынұлын. 2012 жылы түлегімін. Қазір таңда спортшымын. Ең бірінші Польша елінде бірінші орын үстел теннисінен алдым. Екінші Лондон елінде бірінші орын жүзуден. Үшінші орын осы Ақтөбе қаласында тоже халықаралық олимпиада болды. Балаларға ешқашан мойымаңдар деймін. Күресе біліңдер, күрескен адам жеңісі болады, әр күрестің жеңісі болады. Мақсаты бүгінгі шараның бізде осы Ахмет Байтұрсынов атындағы орта мектепті бітірген өзіміздің екі тілегіміз бар. Исламова Айнұр мен Бейсенбаев Жасұлан осы кісілерді қонаққа шақырып, бұл кісілерде осында ерекше білім беруді қажет ететін балалар болып осы мектепті аяқтаған болатын. Бүгінгі күнге елімізді пара спорт түрлерінен елімізге үлкен мінбелерден танытып, әлем көлемінде танытып жүрген екі осында керемет спортшыларымыз қонаққа келіп, балаларға өзінің жеткен жетістігімен бөлісіп, мотивация беріп, балалардың қойған сұрақтарына жауап берді. Балалар өте жақсы әсер алды. Өздеріне де бір үлкен болашаққа деген сенімге ие болды деп айта аламын. Мұнан соң оқушылар 8 бағыт бойынша бөлінді. Ахмет жаққан шамшырақ, құм терапиясы, өнерім өмірім, қуыршақтар әлемі, музыкалық терапия, қимылдарды қайталау, біз біргеміз және арт терапиясы. Әрбірінде балалар өз мүмкіндіктерін ашып, танылмаған қырларын ашуға тырысты. Бірі 8-ші сынып оқушысы Юсуф Файзулла. Ол өзін өзгелерден жоғары санамаса, кем екенмін демейді. Бұл форум өте көркем етен, әдеме етен маған өмірден тайынбауды үйретті. Иншалла екінші форумдар болай берсе, біздің мектебімізде өтсе деп қалаймын. Менің қазір құрдастарым, достарым, енді әдемі жандар да бар, сәл бір кемшілік жандар да бар. Ол жандарға мен айтар тек тілегім, арғасын тайынбасын, ешкімнің сөзіне мойын бұрмасын, мақсаттарына жете берсін. Арман, мақсат. Бірінші жетістікке жетуің үшін бірінші мақсат керек, армандауың керексің, одан кейін жетістікке жетесің. Жалпы Қарасай ауданы бойынша 83 мыңнан аса оқушы болса, оның 371-і үйден оқытылады. Қажет мамандар мен ұстаздар жеткілікті дейді білім бөлімінің басшысы. Айтуларынша енді мұндай бағыттағы шараларды дәстүрлі түрде өткізбек. Алмат Хамид, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.